Баласын сабаудан қолы босамайтын ақтаулық әйел өгей ұлынан құтыла алмай жүр. Дүрсілдеген соққыдан кішкентай бала күн сайын зар еңірейді екен. Қабырғаның арғы жағынан шығатын аянышты дауысқа көршілер шыдай алмай, ақыры полиция шақырған. Бұл іске қазір тәртіп сақшылары араласып, баланы бейімдеу орталығына әкетіпті. Ал өгей шешесіне қатысты қылмыстық іс қозғалған. Бұл үйдің тұрғындары 2 жылдан бері күн сайын зар еңірейтін кішкентай баланың даусына құлақ үйреніп кеткен. Дүрсілдеген соққымен шырқыраған кішкентай баланың даусы қабырғаның арғы жағында отырған көршілеріне тыным бермейді екен. Бала әйелдің туған ұлы емес. Кішкентайдың басындағы қиын жағдайды ауладағы бүкіл тұрғындар біліп алған. Айтуларынша, өгей ұлының әбден мезі болған әйел оны басқа біреудің қолына бергісі келіп жүр. Она везде говорит это слово. Жүрген жерінде баласын жақсы қарай алатын басқа біреудің қолына бергісі келетінін айтып жүреді. Ол біреуге бере салатын күшік немесе мысық емес қой. Бір рет баспалдақпен көтеріліп бара жатып, баласын аяусыз сабап жатқанын өзім де көргем. Таспауыр әйелмен тілдесіп көрмекке тәртіп сақшылары да келген. Алайда баласына жылы қабық танытылмаған жанның бұл кісілермен де тілге келуі неғайбыл еді. Солай болды да. Өгей шеше ешкімен тілдескісі келмеген күйі үйіне кіріп кетті. Есігін тақылдатып келген тәртіп сақшыларына да сыртқа шығып мән-жайды айтқысы келген жоқ. Сөзге көнбеген соң полиция баланы өгей шешесінен ақыры алып кетті. Баланың құқығын қорғау мақсатында осы баланы кәмелетке толмағандардың бейімдеу орталығына уақытша тергеу амалдары аяқталғанша дейін орналастыру туралы шешім қабылданып отыр. Белгілі болғаны, баланың әкесі де ата-ана құқығынан айырылған адам екені, ал әйелдің өзіне қатысты қазір қылмыстық жүріп жатыр. Егер көршілердің айтқаны дәлелденсе, енді бұл әйелді де ата-ана құқығынан айыру жазасы күтіп тұр. Ербол Түрімбет, Станислава Куцай, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Ақтау.